Солтүстік Қазақстан аумағында қар жауып, күн суытып, көктайғақ орын алды. Соңғы бірнеше күнде Петропавл қаласының жарақат зардабын емдеу пунктіне 30-ға жуық адам жүгінген. Облыс бойынша көктайғақ салдарынан 151 тұрғын зардап шекті. Олардың 14-і дене мүшесін сындырып алса, 5-еуі ауруханаға жатқызылды. Азаматтар қала ішінде көктайғаққа қарсы шаралар қабылданбауда деп наразы. Сондықтан аяқты жерге аңдап басудан басқа амалы жоқ дейді тұрғындар. Мен өзім жүретін көшемде ешқандай подсыпка жоқ, жүретін жолымда. Көктайғақта құлап та жатады, кейбіреулер құлап жатыр. Енді құлап қалсақ, біз жасымыз келіп қалды. Ертең бір жеріміз сындырып, көктайғақта қирап атсақ, ол бізге кім қарайды? Друг другом идем, за друг друга цепляемся. Бір-бірімізден ұсталып жүруге мәжбүрміз, өйткені қалада басқаша жүру мүмкін емес болып кетті. Бұл жағдайға әкімдік назар аудару керек. Мен егде жастағы анамды мүлдем сыртқа шығармай жүрмін. Бір жерде сүрініп, құлап жүрсе масқара болады. Тұрғындардың шағымына қарамастан жергілікті билік қала аумағында құм мен тұз қоспасын себу жұмыстары жүргізіліп жатқанын айтады. Әкімдік бұл жұмыстарды күнделікті жүзеге асыру үшін 80-нен астам техника жұмыс істейді дейді. Күнделікті бізде кешкі 8-ден таңғы 5-ке дейін қарды тазалау бойынша жұмыстар өткізілсе, одан кейін 10-ға дейін бізде жаяу жүргіншілер жолдарын тазалау бойынша аялдамаларды тазалау және де құм тұз қоспасын себу бойынша жұмыстар жүргізіледі. Көктайғақтың салдарынан жол көлік оқиғалары да жиілеп кетті. Өңірде 4 апат тіркеліп, салдарынан 6 адам жарақат алды. Облыс аумағында 2 автокөлік соқтығысып, оның бірі 18 жастағы қызды қағып өткен. Адам өлімі тіркелген жоқ, жаяу жүргінші медициналық мекемеге жеткізілді. Қазіргі уақытта ауа райы бұзылып, температураның күрт төменделуі мен қатқақтың пайда болуына байланысты жүргізушілерге жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтау қажет, яғни көліктерінің дөңгелектерін уақытылы ауыстырып, техникалық жағдайына аса назар аудару қажет. Әсіресе көлікті жүргізу барысында арақашықтық пен маневр жасау ережелерін қатаң сақтау қажет. Әкімдік өкілдерінің айтуынша, қыс мезгіліне 2000-нан астам шаршы метр құм тұз қоспасы дайындалған. Жалпы биылғы жылдың 11 айында Солтүстік Қазақстан облысы жолдарында барлығы 258 жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан 42 адам қайтыс болып, 365 азамат жарақат алды. Дана Калиева, Жұлдыз Бегерімханов, Первый Северный.